Таңнұрлы болсын, қадірлі көрермен, бағдарламамыз жалғастырамыз. Бүгінде жатыр мойынның қобыры әйел адамдарда кездесетін онкологиялық аурулардың үштігіне кіреді. Жас қыздарға жатыр мойыны қобырына қарсы вакцина не үшін салынады, қауіпі жоқ па? Елді алаңдатқан осы және өзге де сауалдарға жауап беру үшін мейманымыз студияға келді онколог-гинеколог Бақытжан Әлібекова. Қош келдіңіз. Енді қазір әлемде әйелдердің қатерлі ісікке шалдығу дерегі көбейіп барады. Соның ішінде мынау жатыр мойыны обыры бұл сүт безі обырынан кейінгі екінші орында тұр екен. Біздің еліміздегі енді статистика адам шошытады деуге болады. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше 1800-дей қыз келіншек осы жатыр мойыны обыры ауруына шалдығады. Ал 600-дей қыз келіншек осы дерттен қайтыс болып кетеді екен, көз жұмады екен. Енді сонда бұл қатерлі ісік, бұл дерт жасарып бара жатыр деуге бола ма? Көбіне кімдер шалдығады? Қандай жастағы адамдар? Сәлеметсіздер ме? Негізі бұл өзі ауру жұқпалы вирус арқылы болатын ауру деп есептелінеді. Адам папилломасының вирусы. Бұның 100 түрі бар. Сол 100 түрдің бәрі емес, бірақ та соның 30% әсіресе 16-18 түрі өте қауіпті болып есептелінеді. Бұл вирус жыныс қатынастары арқылы беріледі. Мысалы, бүкіл дүние жүзінде 75-80% жыныс қатынасы арқылы бұл вирус тарқалады. Бірақ оның ішінде әрине бәрі қатерлі ісікке шалдықпайды. Дегенмен де қайта-қайта сол вирусқа шалдыға берсе, осы иммунитет төмен болса, осы қатерлі ісікке шалдығады. Яғни бұл жатыр мойыны обырын тудыратын вирус сонда нақты қанша топтан тұрады? Негізі ең қауіптісі 16-18 түрі. Соның ішінде 35, 34, 33 дегені бар. Солар да қатерлі ісікке әкеледі. Ең қауіптісі 16-18 түрі. Егер де мысалы біз тексерген кезде 16-18 түрін көрсек, әрмен қарай қатерлі ісік бар ма, қатерлі ісіктің алдындағы ауру бар ма, соны әрмен қарай тексеріп, соның емін жасаймыз. Енді жатыр мойыны обырының бір қауіптілігі сол, оның алдын ала белгілерін байқамай қалады. Кенет естіп жататында сондықтан екене, басында симптомсыз болады екен. Жалпы бұл аурудың белгілері қандай? Қандай жағдайда адам дабыл қағу керек? Сондықтан да мысалы алғашқы белгілері, жатыр мойынның вирусы болғанда алғашқы белгілері болмағандықтан, қазіргі кезде скринингке кіргізілді. Бұрында скринингке тек қана цитология арқылы тексерілсе, енді қазір Дүниежүзі ұлттар ұйымының келісімімен жаңағы вирустың табу, лаборатория арқылы вирусты табу кіргізіліп отыр. Сол биылғы жылдан бастап біздің Қазақстанда сол вирусты табады. Оның алғашқы белгілері жатыр мойында болмайды. Егер сыртқы мүшесінде немесе ауыз қуысында да болуы мүмкін ол вирустар. Олар кезде жаңағы полиптер, папилломалар болады. Ол кезде көрінуге болады. Ал вот жатыр мойынның обырында ешқандай белгі болмайды вируспен болғаным. Өзі жатыр мойынның обырының алғашқы белгісі, негізі обырдың да алғашқы белгісі бірінші-екінші сатысында білінбейді. Үшінші сатысынан бастап, екінші сатысының жартысы екінші Б деп есептелінеді, содан бастап қан біліне бастайды. Ыңыз қатынасы кезінде қан біліне бастайды. Сол кезде ғана уже ол рак екені белгілі болады, обыр екені. Ал ол негізі... Ал енді ерте анықтаудың жолы қандай сонда? Ерте анықталу жолдың... Мысал үшін адамның денесі ісіп кетуі, аяғы ісіп кетуі болмаса, дене қызуының көтерілуі деген сияқты ол себептер ме? Себепке жата ма? Жоқ. Ешқандай белгілер болмайды. Сондықтан скринингке кіргізіліп отырғанында сол себептен. Енді скринингке кіргізіліп отыр деп айтасыз. Енді әйелдердің арасында жалпы скрининг әр 4 жыл сайын өтетін ескерсек, бұл да бір алаңдататын жағдай деп айтуға болмай ма? Мысал үшін скрининг кезінде көбіне осы қатерлі ісікке шалдыққан әйелдер біліп жатады екен. Ал сонда өздігінен барып әйелдер қаралмайды деген сөз ғой бұл? Иә, негізі қаралып тұрған дұрыс. Әрбір жыныс қатынасындағы жүрген әйелдер
жылына екі рет қаралып тұрғаны дұрыс негізі. Ал скрининг қазіргі кезде үш жылға кіргізілді, үш жылда бір көрініп тұру керек. Негізі бұл вирусты шалдыққанмен бірден рак болу деген шарт емес. Бірден рак болмай, тіпті ол біраз уақыттар өтеді, вирусқа шалдығады. Одан кейін дисплазияның үш түрі болады. Мысалы, рактың, обырдың алдыңғы диагнозы дисплазия деген болады. Оның өзі үш сатыдан болады. Бірінші жеңіл, орташа, ауыр түрі. Ол жеңіл, орташа түрінде жаңа ағзаны сақтап қалуға болады, емделуге болады. Ал жаңа ауыр түрінде де әрине уже онкогинекологтарға бару керек. Өйткені ол ауыр түрі, әрмен қарайғы келесі сатысы ол жаңа обырға айналуы. Обырдың өзінде жаңағы білесіздер төрт сатысында болады. Бірінші, екінші сатысында жақсы емделеді. Жаңа 70-80%-ке дейін адамның денсаулығын сақтап қалуға болады. Яғни әйел адамның денсаулығында ақау болсын болмасын, міндетті түрде жылына екі рет тексерістен өтіп тұруы керек. Бұл әркім өзінің денсаулығы үшін жауапты болу керек деп отырсыз ғой. Енді 11 жастағы қыз балаларға, енді 175 000-ға жуық қыз балаға биыл күзде вакцина салынады, вакцинациялау басталады. Енді бұл адам папилломасы вирусына қарсы, есіңізде болса, осыдан 10 жыл бұрын негізі бұл екпе салынды пилоттық жоба ретінде. Бірақ сол уақытта екі қыз талып қалып, сол талып қалуына байланысты бұл иммундау шарасы тоқтатылды. Ата-аналардың наразылығынан кейін. Енді оның себебін қазір айта жатамыз, бірақ енді биыл де сондай жағдайлар қайталануы мүмкін бе? Негізі... Бірақ енді сол уақытта негізі айтылды, ол 2013 жылы бұл екпе салынған уақытта себебін айтып, бір бала қыз баланың талып қалуы себебі, оның жаңа қосалқы ауруларының байланысты деді, екінші қыздың талып қалуына қатысты, ол қорыққаннан, вакцинадан қорыққаннан талып қалды делінген деп кезінде айтылды. Енді қандай қауіп болуы мүмкін жалпы вакцинадан? Жалпы түсіндірме жұмыстары қалай жүріп жатыр? Егер қорыққан жағдай болатын болса, енді екпе алуға қорқатын қыздар болса, психологиялық алдын ала даярлығы тексеріле ме? Иә, әрине, екпе алудың бірінші алдын ала тексерілу керек, жаңағы температурасы болмау керек, бір басқа ауруға болмауы керек, соның бәрі емделіп, тексеріліп, сосын жаңа аллергиясы болмау керек. Аллергиясы бар балаларды алдын ала тексеріліп, қаралу керек. Негізі бұл екпеден ешқандай аллергиялық өзгеріс болмаған. Дегенмен де сондай тексерістерді өткізген дұрыс. Және әрине жас балалар екпеден негізі қорқады ғой баланың өзі. Сол екпеден қорқпауын түсіндіріп, сөйткен дұрыс. Әсіресе ата-аналар оның негізін, маңыздығын көрсетір. Бірінші кезекте ата-ана мен түсіндірме жұмыстары жүру керек сияқты, иә? Иә, әрине. Ата-ана маңыздығын көрсетіп, қорқпаулығын тексеріп, айтып, ұстаздар болсын, медбикелер болсын, сол мектепте жұмыс істейтін, солардың бәрі алдын ала жұмыс жүргізу керек. Сондықтан біз қазіргі кезде, мысалы, осы жылдан бастасақ, 42 айына дейін осы уақытта сол шараларды өткізу жоспарлы. Яғни вакцинациялау күзде басталады, бұның қандай да бір жанама әсерлері болама, және вакцина алғаннан кейінгі процес қандай болады? Мысал үшін ата-ана дабыл қақпас үшін мен баламның қызуы көтеріліп жатыр демес үшін қандай эффектісі болады, соны айтсаңыз, және қандай кері әсерлері болуы мүмкін ата-ана алаңдамас үшін? Негізі бұл вакцина дүние жүзінде салынып атқан, бүкіл шетелдегі мемлекеттердің айтуы бойынша бұл екпеден ешқандай әсер болмайды. Негізі екпе салған жерде қысаруы мүмкін, сөз жер қышып болуы мүмкін. Бірақ ол кететін жағдай, бір-екі күнде кететін жағдай, одан қорқуға болмайды. Басқа да реакция болмау керек негізі. Вакцина салынды дейік, иә? Адам папилломасына, вирусына қарсы екпе егілді дейік, арада 15-20 жыл өтті. Қандай нәтиже күтеміз? Мысалы, мен егер литературалық жағдайда айтсам, Австралияда 9 жылдан кейін тексерілген ғой, сол кезде 90%
вирус табылмаган әйелдер арасында, екпе алған әйелдердің арасында. Соған қарағанда, бұл өте жақсы шара боп есептелінеді. Негізгі ең бірінші себебі жаңа обырдың ол вирус. Егер вирус 90% болмаса, әрине әрмен қарай. Ол обырды жеңдік деген мағына. Яғни жатыр обырына қарсы, яғни адам папилломасы вирусын түбегейлі жоямыз деп айта алмаймыз, бірақ көрсеткішті азайта аламыз. Өлім көрсеткішін, қатерлі ісік көрсеткішін азайтуға себептің бірі деп айтасыз. Иә, иә. Олай болса, ақпаратыңыз үшін рахмет. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Еңбегіңізге табыс тілейміз.